Баклашкалары бар, пакеттері бар, солардың барлығы осы шағын ғана өндіріс орнында шығарылады. Пленкалар ағар жақта мусор болып жатқан екен, соны жинап өткіземіз деген ой болды. Майдалап, жуып, тазалап, содан гранулятор деген станокқа салып, гранулат шығарамыз. Майдалағаннан кейін ары қарай былай ваннамен жуылады. Осы ванна. Сіздер енді магазинде қолданып жүрген осы жақта жасалынған. Осы қанша градуста балқиды? 300 градус шамасында. 300? Иә. Ya özümüzün terkiletin baldarı var, özümüzde iki gazeli var. Sonra kündelikti çıkart, halkta arla, yani cılıcayları arla. Cinap kilit. Kündüge satı atıstır, kalay size öyle atıstır. Halka satalımız. Mustoni paket, yani dayın önümde halka satalımız. Neyiniz, yeni bası kalay bastalı da özü olsun biznesiniz? Yeni bası bastığımızda, canında dostumdan estim klasasından. Бартаңызға сәлем. Есім Еркен Бекқалиұлы, бұл бизнес таңдау арнасы. Құрметті көрермендер, біз Сарыағаштамыз, сұхбатымызды жалғастырып жатырмыз. Өздеріңіз көргендей, анонста бүгін өте бір қызық шығарым болайын деп жатыр. Мынандай бір қайта өндірілетін заттар, былай айтқанда мусордан жиналған барлығы жан-жақтан, біреу өздері теріп алып келгені бар, біреу алып келгені бар, солардың барлығын өңдеп, былай айтқанда шикізат шығарады, сосын барып мына жақта құбыр шығарады. Ана ар жақта мусорный пакет шығарады. Қысқасы, үш өндіріс бар. Одан бөлек мына жерде көріп отырғандардың барлығын осы жақта шығарады. Мына жақта құбырлар бар, сосын баклашкалары бар, пакеттері бар, солардың барлығы осы шағын ғана өндіріс орнында шығарылады. Одан бөлек мынандай жәшіктер күніне 2000-ға жуық өндіріледі екен. Қысқасы, керемет бизнес. Айына шамамен бір 2-3 миллион теңге табыс тауып жатқан. Егер де барлығы дұрыс жұмыс жасап жатса, мысалға бір айда 15 миллионға жуық табыс тауға болатын бір керемет өндіріспен таныстыратын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдын ала лайк басыңыздар, достарыңызға таратып қойыңыздар. Егер де кәсіпке қызығып жүрген жандар болатын болса, көзге көрінбейтін және де сол көзге көрінбейтін кәсіпті қалай бастау керек туралы бүгінгі шығарымда көретін боласыздар. Алдын ала лайк басыңыздар, достарыңызға таратыңыздар, біз бастаймыз. Құрметті көрермендер, сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгінгі біздің кейіпкер Амантай аға. Енді немен айналысасыздар қазір? Біз қайта өңдеу саласында жұмыс жасаймыз. Жалпы полиэтилен қоқыстарды, қалдықтарды қайта өңдеп, сол шикізат шығарып, одан өнім шығарумен айналысатынбыз. Нақты қанша өнім бар қазір шығарып жатқан сіздерде? Шығарып жатқан қоқыс қапшықтары, полиэтилен құбырлары және жәшіктер. Үш нәрсе шығарамыз. Жақсы. Процесс барлығын көрсетіп айта аламыз ба? Иә, көрсетемін. Жақсы, кеттік, бастайық. Қазір сіздерге бірінші осындай қайта өңдейтін өнімдер келеді. Бұлар қайдан жиналады қазір? Халықтан жинаймыз, өзіміз жинаймыз, жаңағындай жылыжайлардан жинаймыз. Дүкендерден жинаймыз дегендей. Қанша адам жинайды? Бізде өзімізде бір 5-6 адам жұмыс жасайды, осы жинаумен айналысады. Қалған өз қалауымен, жаңағындай халық өз әкелуі де бар. Күнделікті өздері тасып, бізге өткізетін адамдар да бар. Өздері өткізген кезде ол килограммдап аласыздар ма? Килограммен, барлығы килограмм. Ана жерде таразы бар, үлкен таразы. Машинасымен тартып, жаңағы түсіріп аламыз да, қайтадан тартып, солай қабылдап отырамыз. Машинамен келеді, соның бірінші соны. Машинасының ішінде заты болады, қайта өңделетін заттар. Машинасымен тартамыз, кейін келіп мына жерде түсіреді, қайтадан барып таразыға тартып, үлкен машинасымен қосып, оңай. Килограмм қаншадан алады? Килограмм әрқайсысы әртүрлі. Мысалы, баклашкалары 80 теңгеден, пленкалары 50 теңгеден бастап 200 теңгеге дейін барады. Тазалығына қарай, жұқа жандай өзі стрич деген болады, көбеде болады, материалына қарай солай бөлінеді. Ал өздеріңіздің барып теріп келетін адамдар бар ма ондай? Иә, өзіміздің теріп келетін балдары бар. Өзімізде екі газель бар. Сонымен күнделікті шығарып, халықты аралап, жаңағы жылыжайларды аралап, жинап келеді күнделікті. Жақсы. Мына жақта заттардың барлығы енді мына жақта қазір нақты не істелініп жатыр? Бұл жерде шикізат жасалып жатыр, жаңағындай қайта өңделетін полиэтилен қалдықтарды бірінші жуу керек, жуғаннан кейін шикізатқа айналдырамыз. Таза болу керек. Бұл жерде жуудан алдын майдаланады. Дробилка деп айтылады. Майдалап, жуып, тазалап, содан гранулятор деген станокқа салып, гранулат шығарамыз. Осы жақта майдалайды, сосын жуа ма бірден? Иә, бірден жуып, кетіп көрсек. Жақсы, түсіндіріп өтсеңіз. Жалпы біз дүкендерден жаңағыдай анандай пленкалар жинаймыз, міне жігіттің қолында андай пленкаларды жинап, мына екі станок майдалайды. Майдалайды. Жуу үшін оны бірінші майдалау керек. Майдалағаннан кейін ары қарай былай ваннамен жуылады. Осы ванна ішінде су бар. Мына майдаланып қаққа түсіп жатыр қазір. Мына майдаланса былай ванна. Бірінші мынадан өтіп анаған бара ма? Иә, астына түседі. Мынау уже жуу процесі ма? Иә. Жаңағыдай
пайдаланып, жуылып, тазаланып, бос жерге жиылады. Жинағаннан кейін мына станокқа салынады. Былай салынады да, мынау лента арқылы бірінші каскадқа салынады. Арға еріп, балқытылып, келіп, осы қанша градуста балқиды? 300 градус шамасында. 500? Иә. 300 градуста шамасында балқып, арға қарай кетеді. Ар жақта майдаланады. Болғаннан кейін бұл қапқа салады ма? Қапқа салып, таразға тартылып, былайынан жиналады. Аха. Ал қанша килограмм болу керек? Әр қапта 30 килодан. 30 килограммдан, иә? Жақсы. Ана 30 килограмм болып салынады бір қапқа, иә? Иә. Жақсы. Одан кейін не істейсіздер оны? Одан кейін сондай пленка шығаратын, жаңағыдай мусорный пакет шығаратын станоктар ғой, сондай станоктарға салынып, қайтадан пакет жасалады. Мусорный пакет шығаратын ол жерде мен қарап көрдім да, ол мына боялы. Иә, бұл басқа материал. Біз екі түрлі материал шығарамыз. Бірінші магазиннен жиналған таза пленканы осындай ПВД таза қып шығарамыз. Және де агроттардан, теплицалардан жиналған пленкаларды ол қара болады. Қатты таза қып жуу мүмкін емес. Сондықтан оған қара материал болса, қара қып шығарамыз. Ол қара болған екен, уже краскадан эконом болады былайша айтқанда. Онда мусорный пакет қара болады ғой. Оны қарайту үшін краска қосуға тура келеді. Ал бізде дайын, қара шикізат дайын да уже. Жақсы. Мынау қанша квадрат метр мынау қасында істеп жатқан? Бұл былайынан 15-ге 20-ға да деймін, 300 квадрат болса деп шығамыз. 300 квадрат. А не қанша аппараттар, қанша аппарат станоктар мына жерде? Дробилка, екі ванна, мойка. Дробилка, мойка, гранулятор. Жалпы бір линия ғой. Қанша ақша салдыңыз? Бұл енді қазір жүрегелі салынғанда анау дробилка ауысқан өйткен бүйткен қазір жалпы сомасын есептесек бір 15 миллион шамасы бар. 15 миллион станоктар жатыр ішінде. Шамасы, иә. Қытайдан алып келдіңіз ба? Қытайдан алып келдім. Мына шығарған өнімдерді енді мусорный пакет дейміз болады. Кімге сатып жатырсыздар? Қалай істеп жатырсыздар? Халыққа сатамыз. Мусорный пакет жаңа дайын өнімді халыққа сатамыз. Тұтынушыларға. Автобектерге бала ма? Иә. Басқа қаладан. Басқа қаладан. Алматыдан сұрап жатқандар, енді біздің қазіргі нақты клиентіміз осы өзіміздің өңірдегі Сарыағаш қаласындағы жігіттер. Жалпы мусорный пакетті шығару үшін бірінші экструдер және кескіш деп атаймыз мынаны. Ғылыми атауын білмеймін шын айтсам былай. Экструдер деп аталады. Мына кесіп береді. Жалпы екі станоктан құралады. Біреуі үрлеп береді. Жаңағыдай шикізатты салатын бункері бар. Сол жерге салған екен, ол қыздырылып, үрліп, мына жерде үлкен мынандай домалаққа бұқтаға орап береді. Оны аламыз да екінші станокқа саламыз. Бұл екінші станок кесіп, кішкене рулончик қылып орап береді мінекей. Мынандай қылып шығарады ғой, иә? Иә, осындай қылып. Сіздер енді магазинде қолданып жүрген осы жақта жасалынған. Енді бұл өзіміздің шикізаттан шығып жатқан. Шикізатты сіздер басқадан аласыздар, иә? Ол мусорный пакет емес, жәшікке аламыз. Жәшікке, иә? Өзіміз де жасаймыз. Бірақ біздің цех мусорный пакеттің шикізатын жасаумен әуре ғой. Мысалы, біздің жәшікке шикізат жасайтын болсақ, ол станокқа емес, басқа станок қоюымызға тура келеді. Бізде бар жүз станок қоямыз деген жоспарымыз бар. Бірақ қазір мүмкіндік болмай тұр. Екінші станок қойып, жаңа сыртта жатқан өзі мусорный пакеттің материалы ПВД, ПНД болады да, полиэтилен болады. Ал жәшік полипропилен деген материалдан шығады. Екеуі екі бөлік. Мысалы, біз жәшік жасау үшін қандай материалды қайта өңдеуіміз керек? Біз шелек, тағара, ойыншықтар, жаңағыдай қайтадан жәшіктерді майдалап, оны шикізат жасасақ, ол жәшікке жарайды. Ал пленканы майдалап, жуып, тазалап, оны шикізат жасасақ, ол мусорный пакетке және де жаңағы трубаға, құбырларға жарайды. Анжақта қолданып жатқан, демек екі неге шикізат қой өздеріңіздің нақты шығарып жатқанға. Ол жерде шығарып жатқанымыз тек қана полиэтилен. Полиэтилен ол тек қана пакетке турбаға тура келеді. Ол жерде шығарып жатқан. Қазір турбаны да көрсететін боламыз. Енді мына жақта қанша станок тұр қазір? Бұл жерде екі станок тұр. Мына станокта не шығарылады? Бұл жәшік шығарады. Бұл жәшік шығарады, иә, бағана сыртта тұрған ғой. Иә. Шикізатын оны сатып аласыздар жәшіктікін. Бұны қазірше сатып аламыз. Бірақ алдағы уақытта өзіміз қойып, жаңағы мына пластмастың бәрін майдалап, тазалап, жаңағыдай шикізат шығаратын станок қойсақ арнайы осы жәшікке, ол кезде уже өзіміз шығаратын боламыз. Жәшік қанша шығарасыздар күніне? Жәшік күніне 2000 штук шамасы.
Әзірге Сарыағашқа ғана сатып отырсыз. Әзірге Сарыағашқа ғана. Жақсы. Бағаларын шамамен айтып өтесіз бе? Мынаның, сосынаның екеуінің. Станоктың бағалары ма? Иә, екі станок. Енді мына станокты шамамен мен 7 миллион шамасына келіп осы жерге тұрды. 7 миллион теңгеге шамасымен осы жерге тұрды. Ал мына станокты мен бір осындай жігіттерден қарызға сатып алдым. Бірнеше мерзімге, наше теңгеден беріп тұрам деп, бұны 50 миллион теңгеге алдым. 50 миллион теңге. Жақсы. Негізі ақшаны негіз ең басы қалай басталды өзі осы бизнес? Ең басты бастағанымызда жаңағыдай досымнан естідім кластасынан. Біз газелім бар астында. Күнделік сонымен күн көремін. Газелмен әр нәрсе тасып, адамдардың заттарын тасып, қызмет көрсетемін былайша айтқанда. Сонымен пленка сатып алып жатыр деген кейін бізде пленкалар ар жақта мусор болып жатқан екен, соны жинап өткіземіз деген ой болды. Содан басталған. Сөйтіп жинап өткізіп жүрдік. Сонымен бұдан не болады, не істейді, неге жинап жатыр дегендей қызығушылық болған екен. Ары қарай сөйтіп қызығып жай-жай кіре бастады. Осы дәрежеге біз 7 жылда шамасында жеттік. 7 жылда. Түскен ақшаны қайтадан бизнеске салып отырсыз ба айтқанда? Қаз қанша сот жерді алып жатыр бұл? Қазір бір жарты гектар шамасы. Жарты гектар, иә? Аха. Арендаға ма, өзіңіз тұрма? Өзіміздің жер. Өзіңіз сатып алғансыз, иә? Жақсы. Өте мықты екен енді. Так, айтылмаған нәрсе қалды ма бұл жақта? Айтылмаған қалыбы жайлы айтуға болады мысалы. Формасын Қытайдан алдырғанбыз, оны отдельно. Формасы бояқа шикізат мына жаққа салынады, осыдан тікелей былай қарай шығады ғой, иә? Мына шикізат мына бункер, ана жақшы. Төбе деген жақшы. Бұғанда дәл сол жаңағындай шикізат салынады, мына төбеде бункерге салынады да, ары қарай бұл да принципі бәрі бір-біріне ұқсас болып келеді. Ананікі де, мынанікі де, мынанікі де, ішінде шнегі бар. Еретіліп, мынау қалыпқа давлениемен құйылады. Жа қалып отдельно. Бұл мына қалыпты алып тастап, кез келген пластмасса бұйымдар шығаруға болады. Мысалы, шелек, тағара болсын, басқа құйылу принципімен жасалатын пластмасса бұйымдарды, мысалы, ойыншық шығаруға болады. Ондай бұйымдарды шығара беруге болады. Несі мүсіні болса болды ғой, иә, сол күйі бойынша қысып береді. Мысалы, форма қысқаннан кейін қанша уақыт болып тұру керек болады? Егер бірден жасалған. Бір цикл дейді. Бір циклда бірнеше операция болады. Мысалы, қалыптың жауылы бір цикл. Пластмассаның құйылуы және мұздауы ашылып, заттың түсуі бір циклда бір 4-5 операция болады. Сол 4-5 операция бізде нақты құрайтын шамамен 40 секунд шамасында. 40 секунд шамасында бір жәшік түсіп отырады. Бұл бірден кеуі ма? Кеп тұру керек бола ма? Жоқ, қызған. Кішкене жылы болып тұрады. 40 градус шамасы, 30 градус шамасы жылы болып тұрады. Оны суытатын мына шлангілер бар. Қалыпқа ыстық пластмасс құйылған кезде мына темір қызиды. Бұл темірді суытып отыратын станок бар, сыртта тұрған бочка сияқты. Және де мынаның майы қызиды, маймен жұмыс жасайды толық. Оны суытып отыратын станок бар, чиллер деп аталады. Өзі станоктың аты термопласт автомат. Май қандай май несесі? Гидравликалық май құйылады. Ол бір құйғаннан кейін болды, сол тұра береді. Қанша литр құйылады бір құйған? Бір тонна шамасы ма құйылады. Бір тонна? Иә. Ол қанша күнге жетеді сонда? Күнге емес, ол май расход болмайды. Бұл май гидравлик емес. Жаңа пресс бар ғой, маймен жұмыс жасайды ғой. Дәл соған ұқсап маймен жұмыс жасайды да, бірнеше мезгілден кейін, бір жылдан кейін ба шамасы жұмыс істеген кейін май ауыстырылады немесе тазаланады дегендей. Болды. Түсіндім, жақсы. Мынаны да шығарасыздар. Мына ішіндегі аппарат қой, шығаратын. Иә. Құрметті көрермендер, көріп алыңыздар мынаны. Қазір қалай жасау процесін көрсетіп аламыз. Станок жалпы трубный станок, құбыр шығаратын. Екі станок тұр бұл жерде. Біреуі кішігірім, диаметрі 20-дан бастап 110-ға дейін шығарады. Арғы үлкені 110-дан бастап 315-ге дейін шығарады. Бағана сіздер шикізатты бұдан бөлек аласыздар ғой. А, сіз өздеріңіздің шикізаттарыңыз ғой? Өзіміздің шикізат жарайды болған. Аха. Процесс сол бағанағындай аняқтан құйылады. Мына жақтан құйылады. Мына бункерден құйылады, бері қарата жүреді, мына жаққа. Ар жақта жиналады, оралады. Шыққан көре аламыз ба шыққан жерін? Мына жерден үзіліп кетпей ма? Жоқ, бері қарай келе береді. Келе бересіз. Мынау тартатын мынау. Негізі мынау кесетін станок, мынау негізі. Бұл қазір істеп тұрған жоқ. Биыл айтып отырмын ғой, кешегіде жылдың аяғында қойғанбыз станоктарды. Кішкене жұмыс істедік. Екі ай, екі айдан жұмыс істедік, мынада да, мынада да. Енді биыл полный 100% жұмыс істейміз деген ниеттеміз, құдай қаласа. Жалпы екі тендерге жаңағындай заказды қабылдап, соны Астанаға ма? Жоқ, осы Сарыағашта. Тендермен алыстыр ғой негізі көбіне, иә? Иә, тендермен. Жалпы масштабтау бойынша қандай бір жоспарларыңыз бар қазір? Бізде биылға осы условия жасау. Бірінші мақсатымыз сол условия жасау. Ары қарата мынау станоктан, жәшік шығаратын станоктан және біреуін сөйлескенде қазірше кішкене шама жетпей тұр алуға. Негізі жәшік станоктан жалпы бесеуін қоямыз деген ниет бар.
мына станоктардын жаңасын коямыз деген ниеттер бар. Ана гранла чыгаратын, чикизат чыгаратын станоктан жана бирөөн коямыз деген ниеттер бар. Негизи кайсы эң жакшы силерде оборот жасап аткан, өтүп жаткан болот? Бар жакшы. Бар жакшы. Булай. Мына шамамен пайдасына келсек, шамамен пайдалары баары бир-бирине уксас болуп келет өтө. Средний айта аласыз ба, айына оборот канча болуп жатыр айт? Эң прям катты баары иштеп аткан жок, аны шамамен. İsteyen жағдайда мысалы пайдасын айтайын ба или қалай? Оборотты сосын пайданы айтасың ба? Мысалы күніне 2000 жәшік шығарсақ, бір жәшік 480 теңге тұрады. 480 теңге. 960 теңге болса, оның жаңдай расходы 800-810 мың болса, 250 мың теңге шамасы, ана 200 мың теңге шамасы жаңа жәшік саны толып отырады. Мысалы, толық жұмыс жасаған кезде 200 мың теңге табады. 24 сағат жұмыс жасаған күні. Сонда шамасы пайдап келеді. Енді толук күндө жумуш жасамайт, жанагындай клиент бар кезде иштелип отурат. Шамасы баары бир-бирине уксас болуп келет. Ал гранула шикизатты биз күнүнө 1,5-2 тонна, 3 тоннага дейин чыгарабыз. Ол 1 тоннасы бизде 430 000 теңгеден сатылып атыр азыр. Күнүнө чыгарабыз. Энди аны нактылап эле эсептемесе, азыр сразу айтатын кичине. Эн средний 300 000 деп айтып коюп болобу, күндөлүктө сол бирине пайда алып келетин. Пайда 300 000 эмес, 150-200 болуу мүмкүн. 150-200. Ага. Сонда 4 нени 4 цех кошот болсо шамамен 500 000 алып келе ма? Эгер жакшы жумуш жасап атса. Бир күндө 500, я, алып келе керек. Ага. Бир күндө 500 000 алып келсе, энди 10 күндө 5 миллион, сонда бир айда ал 15 миллион болот го. Биз кагаз жүзүндө эсептейбиз го, мисалы булай эсептейбиз го, пайда биз накты биз осы 2023-тө үмүтүбүз сол го. Мынанын пайдасы шамамен билемиз, жашык цехтин шамамен пайдасын билемиз. Энди биз бирок толук жумуш иштей алмадык 2022-де. Энди 2023-тө Кудай кааласа толук жумуш истесек, сол пайданы аламыз деген ниеттебиз бар. Мусорный пакеттин шамамен пайдасы айына 1,5 миллион теңге шамасы болот. Энди ал мусорный пакет жайлы айтатын болсок, осы бир станок бир пар болот го, былайча айтканда экөө бирге жумуш истейт. Бир семья жумуш истесе, жагы тек гана мусорный пакетте. Бул 1,5 миллион теңге шамасы алып келет да айына. Жубайы мен келіншегі дегендей сондай істесе де. Негізі қанша жұмысын қамтамасыз етіп отырсыз былай жұмысты? Бізде қазір мусорный пакетте 3 жігіт. Жәшік цехті қосқан кезде ол жерде 4 жігіт жұмыс жасайды. Гранула цехта 12 жігіт. Электригіміз бар, механизміміз бар. Труба цехта 3 жігіт. Жалпы газельмен жүретін 4 жігіт. Жалпы 30 адам шамасы жұмыс жасайды. 30 адам. Олар зарплата ала ма? Не ала? Толық зарплата десек болады. Тек қана пресс дейтін үш жігіт зарплата алмайды, олар объемға. Жаңағы қанша пресс дейді, сол килограммын төленеді. Бір кило баклажканы пресс десе 20 теңге беріледі. Сондай газельдегілер, олар барып өзіміздің газель, өзіміздің көліктер, бірақ та олардың бензиніне, басқасына, айлығына айлық бермеген екен, оларға басқаша условия келіскенсіз, барасыңдар, сатып аласыңдар, әкеліп бізге өткізесіңдер. Үстіне қояды өздері. Оларға арнайы баға басқаша болады. Қалғандарының бәрі айлық. Айлық. Средний айлық қанша шығады? Айлық бізде түгелдей бәрі бір-біріне өте ұқсас болады. Тек қана бұл жерде электригіміздің айлығы кішкене басқаша, механиктің айлығы кішкене басқаша, қалғандан барлығының айлығы 130-150 мың теңге шамасы. 150 мың. 150 мың есептесеңіздер. Айына 3-4 миллион айлық беріп отыр ғой жай ғана. Мына жақта қанша жиналған нелер? 13 мың 500 ящик қазір бізде запаста тұр. 13 мың 500. 13 мың 500 артымызда тұр, иә? Иә. Құрметті көрермендер, міне біз бағана бері айтып отқан ящик деп отқанымыз осылар. Дүкендерге, Алтын Ордадағы заттарға негізі зат салғанға барлығына осыларды қолданылады. Енді не дейміз енді? Кәсіп өте қиын, күрделі. Саусақ кетті. Кетті. Қай саусақ? Мына саусақ. Бас бармағы. Бас бармағы. Қай жыл кетті? 2020-да. 2020-да? 2020-да. Бірден операция жасады ма? Иә, кесіліп түсіп қалды саусағым. Больницаға барғанда тік тастады. Жалғауға болады екен, оны білмегенбіз. 2020-да. Одан бөлек зардап шеккендер бар ма мына жақта тағы? Тек қана мен. Мен соған Құдайға шүкір деймін, жаңағындай тоққа түскенім бар. Аяғымда бір саусақ кесіліп кеткен. Бұл техника қауіпсіздігінің не істемегеннен ба? Мен өзімнің қателігімнен. Ол қателікті басқалар қабылдаған не істемеді ғой, қайталанды ғой. Иә, олар да болмады. Неге десеңіз, бұл жерде толық станоктардың бәрін мен өзім орнатумен айналысамын ғой. Станок, қай станок келсе де барлық станокты мен қойғанмын да, жаңағындай жалпы бәрі көмектеседі, бірақ та былай қояйық, былай қояйық деп жаңағындай қиын жерлерін өзім істеуге әрекет қыламын да, сондықтан мен шығар енді.
Құдай сақтасын, басқаларға шерсе болмай қойсын. Сіз өзіңіз бір тексересіз, содан кейін өтсе бөтті, иә? Жақсы. Енді не дейміз, өте қуаныштымыз ағаның осылай кәсіп жасаватқанына, қазақтардың осындай бір көзге көрінбейтін нәрсе деп айтады ғой, енді көбісі бізде алматылықтар көбіне бір-біріне ұқсас бизнестермен айналысады. Енді Шымкентте біз таң қалғанымыз бір ерекше-ерекше кәсіптермен айналысуға тырысады екен. Сондықтан алғысымыз шексіз. Рахмет сізге. Барғын ашып тұрып көрсетіп отқанына. Егер де енді сіз нөмеріңіз қалдырса бола ма? Қалай істесек болады? Мына жаққа нөмір қалдырдық. TikTok, Instagram-ның барлығын қалдырдық. Хабарлассаңыздар болады. Егер сіздерге жайшы қажет болатын болса, труба енді автобус бағада алып сатамын десеңіздер де, білмеймін енді қандай ұсыныстарыңыз бар? Міндетті түрде хабарлассаңыздар болады. Біздің мақсатымыз орындалды деген ойдамыз енді. Біздің мақсатымыз әрбір қазаққа бір жақсы кәсіптерді көрсетіп, айналсам дейтін адамдар болатын болса, бизнеске саудамен айналсам дейтін жандар болатын болса, бір жол ашып беру. Сол мақсатымыз орындалды. Сол әрбір қазақ бай болсын, кәсіпкер болсын, отбасын асырай алатын да жақсы табыс тапсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Рахмет.